Жанармайдан кейін азық-түлік қымбаттауы мүмкін. Сауда және интеграция министрлігінің өкілдері дизель мен бензин бағасының көтерілуі нарыққа әсер етпей қоймайды дейді. Болжам бойынша түрлі тауар бағасы 5%-ке дейін көтерілуі мүмкін. Десе де министрлік өкілдері инфляцияны тоқтатып, бағаны тұрақтандыру үшін ауқымды жұмыстар басталып кеткенін айтты. Нәтижесінде жыл басынан бері инфляция небәрі 3,5%-ға өскен. Айтуларынша бұл соңғы 5 жылдағы ең төменгі көрсеткіш. Енді жанармай бағасы азық-түлікке қатты әсер етпеу үшін тиісті шараларды қабылдадық деп отыр. Мысалы, азық-түліктің бағасы қатты қымбаттамау үшін ауыл шаруашылығы министрлігі арзандатылған жанар-жағармайды беруде қазір шаруаларға. Сондықтан өнім шыққанға әсер етпейді. Ол қымбаттап кетеді деп айта алмаймыз. Кейіннен тасымалдаған кезде кішкене әсер етуі мүмкін. Болмаса тасымалдап, мысалы қалаға келеді, қаладан ары қарай ішкі қаланың ішінде ары бері тасиды ол дүкендер. Кішкене бір 2%-дан 5%-ға өсуі мүмкін.